сіздерме, құрметті көрермендер, менің кішкентай бөпелерім. Бүгін мен сендерге бір ертек айтып берейін деп отырым, Жұма Балапаның ертегісін сағынып қаған шығарсыңдар. Бүгінгі ертегіміз, енді бір күннен кейін өздерің білесіңдер, жаңа жыл келеді, е? Біздің шығарып салған жылымыз қай жыл? Тышқан жылы. Ал қарсы алайық деп отырған жылымыз қай жыл? Сиыр жылы. Міне осы жыл атауларының барлығы бір-бір жануарларға байланған екен. Сонда қалай бұл пайда болған екен, сол жайында мен сендерге ерте айтып берейін деп отырмын. Ерте заманда бүкіл хайуандар жиналып, жыл басы болуға таласыпты. Алдыменен жылқы шығыпты. Осы жалым болса төгілген, өзім болса керемет әдемімін. Бүкіл менің пайдамды бүкіл ел пайдаланады. Көріп жатыр қызығымды. Қымызым, сусын, етім, бал, жүніме шейін, қылыме шейін босқа қалдырмайды. Арқан тоқиды, арқан еседі, шылбыр еседі, жүк тасимын. Менен өткен жануардың патшасы жоқ. Сондықтан жыл басы болуға мен лайықпын дейді екен. Содан ойланып, тұрып түй айтады екен. Қалайша сен боласың? Менші, менің бойым болса биік, өзім болса керемет әдемімін. Оның үстіне мен сен сияқты, сен өзіңнің істеген жақсылықтарының барлығының қайтарымын аласың. Сен талғап шөп жейсің, талғап жем жейсің, саған сұлы, шөп, жақсы тамақ береді. Сен өзің жеп қоясың соның барлығын. Сенен ешқандай пайда жоқ. Ал мен болсам, не кездессе соны тамақ етіп жүре беремін. Неше күнге шейін су ішпей жүре аламын. Қаншама шөлейт жерлерден шаршамай, талмай өте берем. Жүктің ауырын мен көтерем. Нардан жүк қалмас деген қазақта сөз бар. Сондықтан мен жыл басы болуға лайықпын дейді. Үндемей шетте тұрған сиыр тұрады айтады. Сендер соншама дауласып жатырсыңдар. Мен кімнен кем екенмін? Менің сүтім болса айран, қатық, құрт ірімшік. Мен жаңағы сүт берген уақытта елдің барлығы аққа кенеледі. Өзім болсам, жер жыртуға да бізді пайдаланады, жүк тасуға да пайдаланады. Сондықтан менің де пайдам жеткілікті. Сондықтан мен жыл басы болуға мен де лайықпын деп есептеймін. Дейді. Ал сөйтіп тұрған уақытта ең жуас мал қой шығады айтады. Ал менші дейді. Бойымның кішілігі болмаса, менің жүнімнен киім тоқиды, киім тігеді, елдер мына үйлерін жабатын киіз жасайды, жүнім деген пайдалы, етім деген пайдалы, сүтім деген май менен құртқа пайдалы, сондықтан мен де ешқайсыңнан кем емеспін. Арма ағайын, Жұма Бала апаның ертегісі аяқталуға жақын қалған сияқты, ал мен сіздерді бүгінгі студияның қонақтарымен және бүгінгі тақырыпты айта өтейін. Бүгін сұралғының тақырыбы жылдар жаршысы деп аталады, ал бүгінгі студияға келіп отырған қонақтарымыз Сайлау Қажыбекұлы, филология ғылымдарының кандидаты, қауымдастырылған профессоры. Қош келдіңіз Сайлау аға студиямызға. Келесі қонағымыз Лашын Батырханқызы, Қазақстан тарихы кафедрасының оқытушысы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді Жұма Бала апа, сіз өзіңіздің ертегіңізді жалғастыра беріңіз. Біз мына жерде хабарымызды бастай берейік. Қымбатты көрермендер, бүгінгі тақырымыз жылдар жаршысы деп аталады. Хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 4717, ал қала коды 877282 екенін естеріңізге саламыз. Олай болса, Сайлау аға, алғашқы сұрақты өзіңізден бастағым келіп отыр. Әне міне дегенше есіңізден сиыр жылы кіреді. Айдан аман, жылдан есен шығайық дейтін қазақ қашанда өтіп бара жатқан жылға тәубе айтып, келер күннен сауға сұраған, иә? Алдымен биылғы жыл несімен есте қалды? Осыған тоқталып өтсек. Биылғы жыл ең бірінші Абайдың 175 жылдығы, Абай жылы деп аталды. Соған орай көптеген шаралар жасалды. Көптеген ғылыми конференциялар, форумдар, жалпы Абайдың туған жеріне қатысты да көптеген іс-шаралар жүзеге асты. Бұл күн бір қуанышты іс. Екінші есте қалған мәселе ол енді мынау келген бір індет пандемия. Бұл әрине жақсылық емес. Ол Алладан келген емес, адамның ойлап тапқан індеті болып жатыр.
Бұл өте қауіпті, қатерлі дүние. Енді әрине, қаншама адамдар өмірден озды. Осының барлығы халыққа қатты әсер етті, және осыған қатысты көп деген тыйым шаралар көбейді. Міне қазір мектеп оқушылары мектепке барып білім ала алмай жатыр. Әсіресе білім саласында бір жаңалық болды, иә, кәдімгідей. Жаңалық болғанда енді өзгеріс деп айтамыз. Өзгеріс жақсылық емес. Бұл балалардың мынау өз алтын ұя мектептеріне келіп оқығаны, ортасы, ұстаздардың да ол жерде сабақ беруінде де бір кереметтей шабыт болады баланы көрген ұстаз. Сондықтан осындай біраз қиындық, бір көңілге келетін көптеген мәселелер болды. Енді екінші жағында бір мәселе бар. Бүгінгі мынау біз сандық технология деп жатырмыз, соған қатысты. Бүгін барлығы қашықтан оқып жатыр, осында игеріп жатыр. Енді бұл әрине ол біздің мына жастардың бүгінгі сол сандық технологияны жақсы игеруіне де, солай сабақ беруге болатынына да көзіміз енді жетіп жатыр. Ол бұрында болған қашықтан оқу деген біздің бұрынғы сырттай бөлім деген жойылды да, қашықтан оқыту деген осы бағдарламалар жүзеге асқан. Сондықтан оның ешкімге аса қиындығы болған жоқ. Енді осы жылдың бір жақсылығы, бір сәл көңілге кірбің түсіретін мәселесі болды. Осы болды. Рахмет Сайлауға. Енді Лашын ханым, жаңағыдай айтып жатырмыз ғой, білім саласында бір жаңа өзгеріс деп, кәдімгідей. Енді шынымен мектепке барып, студенттер университетке барып, сабақ оқып жүргенге не жетсін. Сол кездегі бір қиындықтар туралы айта кетсеңіз, онлайн оқыту деген, жалпы оның да бір жағымды тұстары болды ма? Ұстаз ретінде, педагог ретінде айта өтсеңіз, не үйрендіңіздер, не үйретті сіздерге деген сияқты? Білім саласында биыл жыл шынымен де көп деген өзгерістер болды. Әсіресе бұл үлкен жастағы ұстаздарымызға кішкене қиындықтар туғызды. Оны өзі көзімізбен де көрдік, өйткені ол кісілер дәстүрлі түрде сабақ өткізуді үйренген болатын. Енді жаңа технологияны да бірден меңгеріп алды бұл кісілер. Жақсы жақ осы дейсіз. Жақсы жақ. Бірден меңгеріп алды бұл кісілердің енді шеберлігінің арқасында деп ойлаймын. Бір жағынан енді қашықтықтан оқытқан білім сапасын төмендетті ма деп ойлаймын. Себебі аудиторияда отырып білім алғанменен қашықтықтан отырып білім алғанның екеуінің арасында жер мен көктей айырмашылық болды. Жер мен көктей болды айырмашылық. Расымен биылғы тарихқа еніп бара жатқан тышқан жылы кәдімгідей біраз адамның есінде қалатын бір тарихи жыл болды деп айтсақ артық айтпағанымыздай. Енді айтыңыздаршы, жалпы осы жыл санауға келетін болсақ, жалпы жылдардың ерекше болуы не себепті? Мысалы айтамыз ғой, біз қоян жылы осындай дүние болды, тышқан жылы осындай дүние болды деп. Расымен де осы жаңағы қоянның, тышқанның, жаңағы барыстың осы жылдарға бір әсері бар ма? Әрине, мынау үй жануарлары мен түз жануарлары ғой, аңдары. Байқап қарасаңыздар, енді міне сиыр жылы келе жатыр. Жалпы сиырды қазақ енді көп мынау жылқы, мысалы ер қанаты деп айтылған, мал өсірсең қой өсір, табыс оның көл көсір деп айтылған еді мысалы. Сондай нелер көп. Бас сиыр туралы көп мәселе айтылмаған. Айтылмайды. Тек қана ертестікті сиыр бар. Ана судан өткенде ана тұлпар артқы аяғын сермеп кетеді. Яғни сиырдың сүтімен асыраған деген сияқты. Басқа ондай көп дүние жоқ. Бірақ енді былай қарасаңыз сиыр бір ешкімге зиянсыз мал ғой. Ағы мол, шыны керек. Пайдасы оның да шаршетектен енді. Адамның денсаулығына ең керек, ағзасына керек дүниенің барлығын сол сиырдың ақ несінен аламыз ғой. Қазақтың бүкіл бұрынғы дастархандағы тамағының бір 60-70% тікелей осы сиыр сүтінен жасалған. Ал енді жылқыны әрине біз оны көп айтамыз, өйткені ол ер қанаты. Қазақ бұрыннан міне тіпті тарихтан Лашын айтарда ең бірінші жылқыны қолға үйреткен қазақтар екен дәлелденіп жатыр біздің міне. Сонан кейін екінші мынау кентаврларды кейіннен, ол
біздің арғы аталарымыз сақтар, ғұндар. Ғұндардан тарайды. Иә. Сонда түнде таң атарда бір уақыт кеп шауып кеткенде, анау жарықтан неден әгі жүгіріп шыққанда басы адам денесі ат болып көрінген. Міне, сонан кейін енді жылқының несі кереметіне біздің жеті кереметке қатысты кезінде елбасының шыққан мақаласы болды ғой. Сонда да жылқыны ерекше атайды. Жалпы енді ол қазақпен етене болып кеткен мал ғой. Сондықтан жылқыға қатысты көп. Одан кейін мына жылқы жылы, жылан жылы жылыс болды, жылқы жылы ұлыс болды дейтін тарихта бар нәрсе. Оны абай өзің ғана қырыс неден қазақтың түбі қайдан шыққан туралы деген бір мақаласы бар. Сонда да келтіреді. Енді ол анау 1723 жылғы Ақтабан шорындығы дәл келеді. Сонан кейін жылқы жылы туғандар, мысалы Қабанбай батыр жылқы жылы туған екен дейді. Демек жылдардың бір қандай да бір әсері бар сол жылға, иә? Әсері бар. Енді Лашын ханымнан сұрайықшы, жалпы тарихқа үңілсек, осы жаңағы сиыр жылы деп айтайық, өзімізге келе жатыр ғой, келесі жылы 2021 жаңа сиыр жылы болады. Сол тарихта қандай жаңағы ерекше бір оқиғалармен есте қалған? Шына келсек, тарихта осы келген тышқан, сиыр жылына байланысты бір оқиғалар белгіленбеген екен шынында. Осы Қазақстан тарихына байланысты дүние жүзін қарамай қойық. Бұл сиыр өзі, жаңа сайлау ағай айтып кетті, өзі жайлы, мамыражай, жаңа ешкімге зияны жоқ, сондай жануар болғандықтан, үй жануар болғаннан кейін бұны халық ырымдап, жаңағы ауыртпалық бірдеңе түсіп атса, ауыр жыл болды деп бір ғана сөзбен айта салған екен жаңағы. Негізі қазақ сиыр жылы келгенде өте қиын жыл болды, ауыр жыл болды деп болжаған екен. Негізі осыған бір мәліметтер келтіре кете аласыз ба? Сол сиыр жылына байланысты Қазақстан тарихында ешқандай оқиғалар болмапты. Одан кейінгі болған барысшылыда үлкенді кішілі жаңағы ауыртпашылықтармен өткен, одан кейінгі барыстан кейінгі қоян жылдарында, қоян, ұлу, жылан, жылқы жылдарында үлкен атаулы даталар өте көп. Мысалға жаңағы айтып өткен жылан жылында 1931-32 жылдардағы ашаршылықты атап өтсек, ұлы апат кезеңі, 1920-21 жылдардағы ашаршылық кезеңі, жаңағы Ресей империясы құлап, билік арасында талас басталып, соның ішінде қазақ халқы ашаршылыққа ұшыраған болатын. Ол бір болды. Одан кейінгі оқиғаларда 1867-68 жылдарда Қазақстан жерінде Ресей империясы басталып, Ресей империясының отарлау саясаты басталып, сол кезеңде Қазақстанның әрбір аумақтарында жаңағы ашаршылық болған. Өйткені жер тарылып, малды жаятын жер тарылғандықтан халықтың негізгі шаруашылығы, негізгі күн көріп отқан тамағы қысқарған болады. Содан мен ашаршылықтар басталған болатын. Рахмет, Лашын ханым. Сайлау аға, жалпы айтыңызшы, осы жылдар, мысалы, қоян дейік, тышқан дейік, жылан дейік, ұлу дейік, осы жылы дүниеге келгендер жаңағы сол жылға жаңағы мінезімен бір ұқсайтын жаңағы деректер келтіріледі. Жылқы жылы болсаң жаңағы жылқы мінезді болады деген сияқты деректер айтылады. Мысалға жылқы жылында Бейімбет, Майлин, Ілияшан, Сүгірфия тұлғалар дүниеге келген, бір жылда туған. Расымен де мінездері? Енді Алаштың арыстарының мінезі қазаққа белгілі ғой. Онында осындай керемет ғұламалар шықты, ақындар шықты, жазушылар жаңағы өзіміздің Ілияс, Сәкен, Бейімбеттерді айтып жатыр ғой, әрине әрқайсының мінезінде де. Бірақ енді сол үш адам мінезінде де үш түрлі мінез бар. Сәкеннің кереметтей. Демек оны жылмен байланыстыруымыз дұрыс емес. Дұрыс емес. Бірақ біз ана көп жағдайда ырымшыл халықпыз ғой. Өзіміз ырымдаймыз. Енді қазақ оны өзі де сынап айтады кейде. Қазақ ырым етеді, ырымы қырын кетеді деп. Оған қатысты бәрін олай жорамалдауға бола қоймас. Жұлдыз жорамалдарда да айыңызға қатысты, жылыңызға қатысты айтылып жатады ғой енді. Соның барлығы сәйкесе береді деген ғой, мен өзім сенбеймін.
Енді сайлауға мысалы осы жаңағы адамның мінезі осы жылмен байланыстырғанымыз дұрыс емес ау, себебі жаңағы қазақта тек деген дүние бар, иә? Бәрі бірде жаңағы жылқы жылы дүниеге келсе де ол тегі қандай, иә, мысалы. Омен байланыстырғанымыз дұрыс емес шығар. Енді сайлауға мысалы қазір біз Григориан күнтізбесімен өмір сүреміз. Демек жаңа жыл 1 қаңтардан басталады. Ал қазақтар, қазақтардың жаңа жылы 22 наурыздан басталады деп айтылған. Осы жөнінде біраз дүние айтып кетсеңіз, көбісі жаңағы осы жаңа жылды тойламаймын, біз жаңа жылды наурыздан бастап тойлауымыз керек деп жатады. Осы жөнінде көрерменге түсіндіре кетсеңіз. Енді ол анау календардың басталуы, жалпы жыл санаудың басталуы өзі көне Вавилонның басталған. Ол ерте шығыстан шыққан мәселелер. Кейіннен де Юлий Цезарьдың кезінде Юлиан календары болды. Кейіннен енді жаңағы Григорий 13 деген папа, Рим папасының есімен өзгертіліп, ол енді Григориан календары болды. Бұл европалық, жалпы басқа халықтарға қатысты мәселелерде шығыста наурыз енді жаңа күн. Нау деген парсын, жаңа дегені, орысында нов дегенде сол сөз, нью дегенде сол сөз. Новый деген сөзден шығады. Бәрі айналып келгенде сол парсын тілінен шыққан сөзден түбір содан келіп отыр ғой. Енді қараңыздар, жаңалық деген жастық. Жас өспірім, жап жасыл көгөніс. Міне, жыл бітті, қыс кетті. Енді жаңа жыл көктем ол. Міне, кішкене сәбилер, жаңа жылдың басы. Осылай. Сосын енді маусым өзі жазы бар, күзі бар. Қыстеген ұлақ көрпесін жабылы бөліп жатқан дүние. Бір қарасаңыз. Сондықтан ол дұрыс емес. Шығыс календарын бұрын көптеген халықтар пайдаланған. Кейіннен көбі шындығында осы Григориан календарына көшіп кеткен. Бұның әртүрлі себептері бар. Енді кезінде анау күзде астық не жинаған кезде, Петр I-дің кезінде соның барлығы салығын бәрін төлеп болған кезде бір соны атап өту керек болады екен. Сол осы жаңа жылға келген. Енді айтпесе қыстың қараңыз, не бас емес, ортасында жаңа жыл басталады. Көрдіңіздер ма? Сондықтан бұл жерде енді ал наурыз нақты ол күн мен түннің теңелуі, өзі бәрі жаңа күн, бәрі соған сәйкес келіп тұр. Жердің бусанып, жердің де қайтадан бір туу түлеуі. Барлық әлем, табиғат бәрі соған келіп тұр. Сондықтан әрине ол біздің мынау дәстүрімізге еніп қалды ғой, енді бір 70 жыл болды. Одан да кейін де әзірде міне тойлап жатырмыз қанша болса да. Бұл сыртқы форма. Бұның ішкі емес. Біздің ішкі жан дүниеміз шындығында жаңа жылды кез келген адам өзі көктемді қабылдайды. Ал сыртқы форма ретінде біз оны енді тойлай береміз, одан әлі ешкім бас тартып жатқан жоқ. Жаңағы 1 қаңтардан жаңағы бастасақ та жаманшылық жоқ. 22 наурызда тағы бір жыл басы деп тойласақ та ода тұрған ештеңе жоқ дейсіз ғой, иә? Енді Лашын ханым, айтыңызшы, жалпы жаңа айтып өттік қой, сиыр жылы бір қиындау, иә, бір жаңағы ауыр жыл болады деп. 2021 сиыр жылынан не күтеміз біз? Сиыр жылынан тек жақсылық, сиыр сияқты асықпай деген жаңа қалаған мақсатымызға жетейік деп ойлаймын. Өйткені 2021 шынымен де ауыртпашылығы көп болды. Халық жаңағы мына не деуші едік, нәубеттен құтылып келесі жылы барлығы өз орнына келеді деген ойдамыз. Осы 2021 жылымыз. Абай бір қара сөзінде айтады, мынау қар қалың, қысы қатты, осында аязы суық жылдан кейін жадырап жаз келмей ма, суы мол, көгі қалың деген. Сол сияқты әр адам жаңа жылдан жақсылық күтеді. Сол жақсылық болсын әрқашан. Енді сайлау ағай, мысалы жаңағы жылдарға байланысты жаңағы жыл басы тышқан деп, иә, түйе деп кәдімгідей бөліп қойғанбыз. Ал айларға келген кезде жаңағы тоқты деп бөлеміз, иә, мысалы. Осының екеуінің арасында бір жаңағыдай не бар ма, байланыс бар ма? Жоқ, енді біз айларды ол жұлдызға қарап айтатын ғой, тоқты не деген, шоқ жұлдызға қарап айтады.
А негізі енді біздің айымыз Наурыз. Қаңтар, Ақпан. Енді ол енді кейін сол әр қаңтар мысалы. Кезінде айтатын қаңтар атты, қаңтарылғандай болып тұратын. Ақпан, Ақпан деген сөзден шыққан дейді көні. Жұттың да болатын, суықтың да сол кезден де, малдың да әбден арықтап болатын уақыты соған қатысты. Енді Наурызды жаңа айттық. Бұдан кейін ары қарай өзі сәуір келеді. Сәуір болмай, тәуір болмайды дейді. Ол бұрын көкөк болған. Ол бұрынғы күн санауда көкөк болған енді. Көкөктің жаңағы шақыратын уақытының өзі сол кезеңдер көп қой. Соған ыңғайландырып, сәйкестендіріп қойған. Тек қана саясат мынау біздің тәуелсіздігімізді алғаннан кейін, кәдімгідей осы Марат Тоқашбаевтың бір жазғаны бар. Біздің тәуелсіздігімізді алдық сол кезде бір үлкен неге газетке мақала беру керек болады да, сонда ол көкөк айына дәлге қойып қалады ғой, сонда көкөк пленумы дейміз ба, мынау қалай болады деген кезде, осы сол кезде жаңылмасам Шерхан Мұртаза еңбек социалистік біздің қазір егеменді Қазақстанда болған, соның бәрі бір неге келген, сәуір дейік, сәуір қандай жақсы, әдемі көкөк дегеннен гөрі, көкөк енді аса жақсы құс деп айтылмайды ғой. Сондықтан сәуір деп айтылып кеткен айтпайсыз, сәуір, мамыр, мамырашай, уақыт, ары қарай өзі жақсы, маусым, шілде деген, шілде деген ненің арабтың сөзінен шыққан 40 күн. Ғайы берен 40 шілден дегенде содан шыққан, 40 күн шілде дегенде содан шыққан өсіп, тамыз, тамызық деген сөзден шыққан дейді. Қыркүйек малдың төлдеуі көктемгі күннің жылылығына дәл келу үшін, алтай бұрын мысалы қойды күзде қырға шығарып, жаңағы көкке қосқан ғой. Содан бүгін қыркүйек деп өстіп айтыла берген. Ол жақсы қазан, қараша. Халықтың өлеңінде бәрінде қараша туралы, бәрі тұр ғой енді Абайдың қараша. Желтоқсанмен сол бір екі ай дейтіні бәрі. Анау қазан жаумай, қар жаумай, қазан соқпай дейтін қазақтың әнінде де бар. Соның барлығы осы тікелей. Рахмет сайлауға, бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен. Сауал қоям дейді. Саламатсыз ба көрермен, тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Қайырлы кеш. Мен сайлауға мен Лашын ханымға сұрақ қойын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Жалпы сіздер өздеріңіз жаңа жылды тойлайсыздар ма? Жалпы қазақ жаңа жылды тойлау керек пе? Өзіңізді таныстыра өтсеңіз, көрермен қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Есім Айолым болады. Рахмет Айолым хабарласқаныңызға. Рахмет. Жақсы, енді Лашын жауап бере кетсеңіз. Жақсы ғой. Біздің дәстүрімізге еніп қалды деп айттым ғой. Біз халықтан бөлініп кете алмаймыз. Біздің орта сол қазіргі. Бәрі дастарханын жасап, жаңа жылды қарсы алып, балаларды қадамынағы бір сыйлықтар беріп, жасайды. Сондықтан енді жаңа жылды тойлаймыз. Бірақ ол ақырын-ақырын өзі кез келген нәрсе батпандап кірген дүние мысқалдап қана шығады. Қалар кейін осы сәбейлер тойлымыз. Кім білет дейсіз? Біз кішкене көзімізден, туғанымыздан осы жаңа жылды көріп келеміз ғой, ол кезде Наурыз тойлаған жоқпыз. Бірақ енді біз Наурызды ерекше қарсы аламыз. Оның өзіндік орны бар. Отбасыларымыз бен, жаңа жыл деген отбасылық мейрам деп жатады. Қауышуы бар, көрісуі бар, тал егуіміз бар, бұлақтың көзін ашуымыз бар. Бұл бір ерекше мәселе. Лашын ханым, жаңа жыл тойлау біздің де дәстүрден кеткен жоқ әлі негізі. Кәдімгідей отбасымыз бен шыршамызды құрып, жаңағы балаларымызға сыйлығымызды алып күтеміз. Ода тұрған артық ештеңе жоқ деп ойлаймын. Жылдың басы бірінші қаңтармен басталады, сондықтан солай күтеміз. Ал Наурыздың орны енді ол ерекше, ол жаңағы көктемде жасыл, сондай бір әдемі табиғатпен байланысты болады. Сондықтан жаңа жыл тойлағаннан ешқандай жаңағы ерсілік ештеңе көріп тұрған жоқпын. Бірақ осы біз Наурызға қарағанда жаңа жылға жаңағыдай қатты дайындалатын сияқтымыз. Қалай ойлайсыздар? Сыйлық алып, иә, енді Наурызда Наурыз көжемізді міндетті түрде жасаймыз ғой. Жаңағыдай таңнан кешке дейін жаңағы ән айтылады, би биленеді, иә. Наурызды алғашқы жылдары тәуелсіздік алғаннан кейін осы Алматыда алғаш тойлады ғой, Мұхтар Шаханов бәрі бас болып осын бәрін жасап, ол керемет той. Наурызды. Қазір де сол кезеңдерде енді білеміз ғой, қызметте болдық. Мұны өзіміздің облыстық әкімшіліктің алдында қандай керемет қып жасаушы еді. Қазақ үйлер бәрін,
кейіне мына жастар несінде саябағына бәрі. Енді ол дұрыста ғой, оның барлығы жақсы. Мына жылды былай қарсыламыз, мына бірінші қаңтарды осылай, екінші деген. Мен сөйлеймін, олай емес, адамдардың ішкі жан дүниесіндегі мән түсінік дұрыс болу керек. Қалғаны жан бағын айттым ғой, ол сыртқы форма. Енді дұрыс айтасыз, халықтан бөлініп кете алмаймыз. Көптен көрген ұлы той деген, мемлекет болып тойлап жатыр енді. Оған ешкім, мен ойлаймын, бұған онда ешкім бір заң шығарып тыйым жасай алмайды. Ол дұрыс мәселе болмайды. Өз ақырын, ақырын. Уақыт келе қалады. Дұрыс айтасыз. Қымбатты көрермендер, бізге хабарласып жатқан көрерменіміз бар сияқты. Тікелей эфирге қоссақ. Көрермен, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, сізді тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз ба? Саламат. Амансыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Я, тыңдап отырмыз. Сауалыңызды қоя беріңіз. Я, енді мынау халқымыз бүгін Қазақстан мемлекетімізде мына жаңа жылды жақсы көңілмен тойлап жатырмыз. Бірақ енді жаңа жыл өзіміздің енді халқымыздың салтанатымен де негізінде санасу керек. Өйткені бұл біздің енді ұлттық кодымыз ғой. Сондықтан жаңа жылды қарсы алу керек. Қарсы алу барысында мынау енді мемлекетіміздің келешек ұрпағы, балаларымыз, ұлдарымыз, қыздарымыз. Бұларды менше болғанда мынау заттық сыйлықпен емес, рухани сыйлық. Мынау жақсы қазақтың данышпандары көп. Абай секілді мына мысалы, Бұқара өз секілді, Жамбыл секілді әйгілі адамдардың тапқырлық өсе халықта тәрбиелі мәні бар адамдардың тарихы жазылған еңбектеріменен сондай нәрсемен сыйлап бір жақсы үлгі көрсетсек үлкен ата аналар деген ойдамын. Яғни енді айтарым жалпы қазақстан халқымызда келер сиыр жыл үлкен табысқа келсін. Мемлекетіміздің іргесі тез, шаңырағымыз биік, отанымыз тыныш. Жеңісті қадаммен алға баса берейік. Әумин, айтқаныңыз келсін көрермен. Рахмет сізге хабарласқаныңызға. Дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін біз сұхбатымызды жалғастырамыз. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз кер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал.
Ардақ тағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сыралғы тікелей эфирде жұмыс жасап жатыр. Біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Бізге хабарласыңыздар. Бүгінгі тақырыбымыз жылдар жаршысы деп аталады. Байланыс нөміріміз 40-17-57. Енді жаңағыдай тағы жылдарға келсек. Мысалы айтады, я, мешін жылы деп жатамыз. Оны біз кәдімгі маймыл жылы деп те атап жүрміз, я. Бірақ кейінгі кезде мешін дегеніміз балық деп айтып жататындар бар. Осы жайында сайлауға өзіңіз айта өтсеңіз. Бұрынғы кезде мешін деген балықтың аты солай аталған екен деген деректер бар. Шыны керек, мен ондай деректі өзім кездестірмедім. Біздің қалыптасып алған сол мешін деген бұрыннан келе жатқан маймыл жылы деген ғой енді. Әрине ол өзі аң несіне қарап аңғаруға болады, қандай жылдың да әгі бағана айтылғандай қандай болады деген сияқты. Негізі ол мешін жаңағы мешін емес, жүдеген азған адамның бейнесі болған дейді ғой бұрын. Кейіннен жаңағы бұл аңыз. Аңыз бойынша, иә. Сосын кейіннен мешін деп атап кеткен. Жаңағы негізі азған адамның бейнесі болған делінеді. Азған адам тарихта солай деп. Иә, иә. Әрқилі болады ғой. Жылдардың бәріне қосылғаны жан жануарлар болғандықтан енді оған адамды қосу ол дұрыс емес. Әрине аңыз болғаннан кейін тарихта әртүрлі болжам болады. Гипотеза ол енді нақты тарихи дерек ондай жоқ. Міне мешін деген осы деп. Бүгін арабтың тілінде оған ұқсас сөздер көп. Демек, расымен де бір балықтың атауы болуы мүмкін шығар, иә? Осындай деректер қазір жиі кездесіп жатқандықтан. Енді мақалалар шығып жатыр, иә, әртүрлі әңгімелер деген сияқты. Алынған барлық жануарлардың барлығы жер бетіндегі жануарлар негізінен. Маймыл да болуы мүмкін, балық та болуы мүмкін дейсіз ғой, иә? Балық енді судың несі ғой. Болмауы мүмкін деген сияқты, тұжырым айтып отырсыз. Енді жаңағыдай осы жылдар жайында Машхүр Жүсіп Көпей жаңағы бабамызда біраз дүниелер айтып кеткен екен, соған тоқтала өтсеңіз сайлауға. Машхүр Жүсіп Көпей енді мықты фольклоршы, біздің қаншама әдебиетімізді бізге жеткізген. Бүкіл Бұқардың шығармаларын кезіндегі, өз кезіндегі дүниелерді жазып алып, бізге жеткізген адам ғой, көріп кел, әулие адам болған. Ол кісі көріп келдік деген, мысалы ол кісі оқыған, Бұқарда да оқыған, ол күн-күн медреселерді бітірген адам. Көрдіңіз бе? Сондықтан ол өзінің өтетін күнін де дәл болжап кеткен, және оны жасатып, жаңағы мазарын, зиратын. Сонан кейін оған шырақшы қойғызуды, осыны шырақ, мен денем бұзылмайды деп, оның қалай күтудің бәрін жасап кеткен адам ғой. Тек қанында 30 жылдардың ішінде жаңағы советтік өкіметті оның барлығын елдер барып тәу өтеді, сонымен күретіп, сондай жасаған. Бір не айта кетейін, мен ол кісінің немересінен оқыдым. Қуандық Фазылұлы Мәшһүр Жүсіп деген. Сіздің ұстазыңыз? Ұстазым еді, марқұм болды, бірер жыл болды. Сол кісі айтқан, сол кісінің зиратын бұзған адамдар, ұрпақ қалған жоқ дейді. Бір ұрпақ. Әр түрлі апат жағдайды бәрі. Қазақ ұшырады дейді. Енді мен солында екісі сол кезде ғылым докторы болды. Бүкіл балаларының бәрі сондай үлкен ғылымдағы азаматтар, қыздарының бәрі. Сол енді айтқаны жаңағы мынау сіздің сұрайын деп отырғаныңызда қой жылына қатысты ғой. Қой жылы сол келгеннен кейін осындай қой үстінде бозторғай жұмыртқалаған заман болады деп. Енді барлығын шынымен болжап кеткен ғой. Болжап кеткен. Әрине ол қазаққа ол уақыт келеді. Келеді, ол уақыт осындай болып тұра бермейді ғой бір мезгінде. Бәрін дүзейтінде ақиқатты да бәрін алып келетін уақыт. Уақытпен өлшейміз. Сондықтан қой жылын бәрі өзі тарихта да қой жылында бір аса ондай не жоқ, бәрі жақсылық жылдар болған. Қой өзі момын, ол да бір қазаққа ең жақын әгі төрттіліктің бірі ғой. Малдың төлдігін сүйуі дегенде бар ғой, оның әрқайсын төлдің қалай сүйетіні, момын екені бәрі-бәрі айтылған. Сондықтан
айту айтқаны келет деп ойлаймын. Рахмет сайлауға. Енді Лашын ханым, айтыңызшы, жалпы сиыр жылы жаңаға ауыр болады, я жаңа қиын болады деп айтып жатырмыз. Одан басқа тағы тарихта қандай жыл жаңағы халық үшін аса бір қиын жыл болды? Халық үшін аса қиын жылдар болған, мысалға, жылан жылын алып қарасақ, 1941 жыл Ұлы Отан соғысы басталған жылмен сәйкестендіреді. Одан кейін жылқы жылында жаңағы атап өткен ұлы тұлғаларымыз дүниеге келген болатын. Ал 91 жыл жаңағы қой жылыменен тәуелсіздік алған жылымыз байланысты, сосын осы Әлихан Бөкейханов дүниеге келген екен осы қой жылында. Қойдан кейін қай жыл еді? Қойдан кейін мешін. Мешін жылы. Я мына атап өткен жаңа осы мешін жылында көп алып алам жаңағы ашаршылық соғыс кезеңдер көп болған кезең осы мешін жылымен байланысты екен. Одан кейін мешіннен мешіннен аттап өтіп ары қарай тауық жылында осы алапаттар біткен кезең. Ұлыдан өтіп, жаңағы мешіннен өтіп, немен аяқталған кезеңнің барлығы осы кезеңмен. Одан кейінгі кезеңдер ит, доңыз дейміз, оның барлығы жаңағы жайбарақат кезеңдермен өткізілген. Тіпті доңыздың өзі қазақ халқының, жаңағы түркі халықтарының аңыздарында киелі киікпен байланыстырған екен. Бұрын оны киік деп атаған екен. Қара киік жылы деп атаған екен. Жаңағы енді доңызда мұсылман дініне дейін бұрын христиандарда болғандықтан, сондықтан оны да жаңағы жануарлар қатарына қосып осы доңыз деп қабылдаған. Осы көрерменнің де арасында осы сауал мазалап жүргендері бар шығар. Неге осы жыл атауларына жаңа доңыз кіреді деген сияқты сауал бар? Ол қараңыз, біз мына екі мәселені үнемі шатастырамыз. Доңыз деген ол үй жануары емес. Қазір шошқа емес ол. Ол қабан далада жүрген. Ол таза. Ол не қоқыс жемейді. Ол тек қана ненің шөптердің тамырын жейді. Және ол өзі анау біздің ата бабаларымыздың бәрінде де қабан бай, мысалы қабан жырау деп айтатыны ол туралық адамдарды. Сондықтан негізі қазақтар ол нені доңызды жаманға баламаған. Демек шатастырып алдық, шошқаны деп бір соңғы жыл жаман боп көрінетін сияқты. Ал енді жаңағы алдында айтылып жатқан доңыздың ит жылы, ол ит жеті қазынаның бірі. Сондықтан ол адамға дос қолын үйреткен. Кішкене қиындау жыл болғандар, жаңағы қоян жылы жұт болғандар, ақ қоян жылы дейді, мысалы 67-68 жылдар жұт болмайды біздің бала кезіміз. Соны білемін, кішкене есімізде емсеміз дүниелер бар ғой, енді 67 баламыз сол кезде солар бар. Енді жұт болғанда шындығында мал деген қырылып қалған сол кезеңдерде. Ол оның алдында да болған жұт, осындай жұттар. Сонда тауық жылында да сондай кейбір қыс қатты болады. Енді сайлауға, жалпы 12 жыл сайын мүшел есептеуді қазақ халқы жыл қайыру деп атаймыз ғой. Жалпы халқымыз тепе-теңдікті жаңаға ұстағанды өте жақсы көретін. Айтыңыздаршы, мысалы, алты арам, алты жаңағы харам деп айтылып жатады. Оның ішіне мысалы сиыр, қоян, жылқы, қой, тауық бес адал болса, алты тышқан, жылан, ұлу, доңыз жаңағы ит жаңағы харамға жатады екен. Не себепті осы? Ана бесеу көп жағдайда. Неге ит жаңағы біздің? Неге кірмет дейсіз ғой? Жоқ, мына иттің мысалы аузы харам ғой. Мысықты да айтады. Аузың харам болса да жауырының жерге тимес деген пайғамбардың батасын берген дейді. Ауыз харам ғой. Көрдіңіздер ма? Ал енді ол жоқ, басқа малдыңда біз не деп айтпаймыз, бірақ оны көрдің бе? Біз ол малдарды пайдаланамыз ғой. Етін жейміз, сүтін ішеміз, оны көлік ретінде пайдаланамыз. Сондықтан оны адал адам арам дегенде сондай. Және ол енді дінге қатысты ол кейін шыққан мәселелер. Көп мәселе. Көне түрік тектес халықтардың барлығы осыларды киелі санаған ғой. Рахмет сайлауға. Енді біздің хабарымыз аяқталуына да біраз минуттар қалды. Жұма бала апа,
жаңа жылмен құттықтап бір тілегіңізді айтсаңыз, ертегіңіз аяқталғанға ұқсайды. Халыққа өзіңіздің бір тілегіңізді айтсаңыз. Аса құрметті Қазақстан халқы, біз Алла бұйырса міне бір күннен кейін бізге кішкене азырақ қысымшылық көрсеткен тышқан жылын шығарып салып, өзімізге таныс, өзімізді ағыменен молайтып, бәріміздің аузымызды майға батырып отырған сиыр жылын қарсы алғалы отырмыз. Осы жылда Алламыз барша Қазақстан халқына жақсылыға келсін, байлыға келсін, молшылыға келсін, ең негізгісі ауыз бірлігі келсін. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, туымыз ғұмырлы болсын. Ешқайсымыз еш уақытта жаманшылық көрмейік. Баршаңызға амандық тілеймін. Әумин, айтқаныңыз келсін, Жұмабала апа. Зере, балалардың арасында өнер көрсетем деген, иә, баламыз бар екен. Зере, келе ғой. Ау, жаңа. Келе ғой. Сен бізге не істейсің, не көрсетесің? Иә, көрсете ғой. Аха, бастай бер. Бәрекелді. Шапалақтап қояқ, не деген керемет, Зереге. Керемет. Тағы бір нәрсе бар ма көрсететін? Үм, көрсете ғой. О, бәрекелді. Қандай керемет. Жарайсың, Зере. Болды ма? Аха, рахмет, орныңа жайғаса ғой. Рахмет, Жұмабала апа, сізге және де мына бүлдіршіндерге өнерлер толып атыр. Көп рахмет. Тақпақ айтатындарың бар ма? Ұялып отыр. Ұялып отыр. Жақсы, рахмет, Жұмабала апа. Енді хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалды. Хабарымызды қорытындыласақ. Сайлау аға, сізден бастайық. Енді келеңсіздіктер бәрі өтеді. Алла жаңа жылымыз міне енді келе жатыр. Сол жаңа жылда халыққа бейбіт өмір берсін, денсаулық берсін, ең бастысы амандық берсін. Мынау әр адамның бойында бір имандылық, ізгілік деген ішкі жан қасиеттері молая берсін. Ұяты бар адамда иман бар дейді. Егер халқымыз осындай ізгілікті халық болатын болса, енді ол өзіміздің қанымызда бар ғой. Соны біз ары қарай дамыта берсек, біздің халқымыздың болашағы зор болады. Рахмет, сайлау. Халыққа тек амандық тілеймін. Рахмет. Жаңа жыл енді жақсы жаңалықтардан басталсын. Жаңа жылымыз тек қана жақсы игі істерге. Халқымыз аман болсын, отбасымыз аман болсын. Жылдан жылға аман-есен жете берейік. Әумин, айтқаныңыз келсін. Лашын, бүгін студиямызға келіп, осындай әдемі әңгіме айтқандарыңыз үшін алғысын білдіремін сіздерге. Рахмет, Жұмабала апа, сіздерге және бүлдіршіндерге алғыс білдіреміз. Рахмет келгендеріңізге. Сіздерге де рахмет. Тышқан жылы тек Қазақ үшін ғана емес, бүкіл әлемге ауыр болды. Келер жылға үмітпен қарап отырмыз. Жаңа жыл құт берекесімен келсін деген келеді, қымбатты көрермендер. Осымен біздің хабарымыз өз мәресіне жетті. Мен өздеріңізді жап жаңа 2021 жылмен шын жүректен құттықтаймын. Келесі жүздескенше сау саламатта болыңыздар.